Түркістан облысында 12 спорт нысаны салынып жатыр. Былтыр 51 кешен пайдалануға берілді. Алайда әлі 96 елді мекенде спорт залы жоқ. Соңғы жылдары ауыл балаларының спортқа қызығушылығы артқан. Мәселен, Түркістан облысында 8 мыңға жуық жасөспірім түрлі спорттық үйірмелерге барады. Әсіресе бокс, күрес, таеквондо секілді тегін үйірмелерден қалмайды. Тек Келес ауданында 1,5 мыңға жуық бала жаттығу секцияларына барып, халықаралық додаларға қатысып жүр. Тілшіміздің материалы. Бес құбыр ауылындағы мына спорт залға осы аумақтағы 4 елді мекеннен 100-ге жуық бала келіп бокспен шұғылданады. Спорт залдың ашылғанына 1 жыл ғана болса да, араларынан жетістікке жеткендері бар. Солардың бірі Дидар Мұхаметамин. 11 жастағы жеткіншектің қабілетін байқаған бапкерлер оны кәсіби деңгейде жаттықтырып жүр. 1-ші мамыр ауылында мектепте тренировка беретін, сол жақта істейтін. Кейін осы зал ашылды. Жақында осы Өзбекстаннан 1-ші орын алдым. Көбінесе өзіміздің жарыстарда 1-ші орын аламын. Келес ауданда 1,5 жыл ішінде 6 ауылдық округте тегін үйірмелер ашылды. Бұған дейін жеткіншектер бокс, үстел теннисі, еркін күрес, футболмен шұғылданса, биылдан бастап таеквондо, шығыс жекпе-жегі, дзюдомен айналысады. Қарапайым, қара күшті балдар ауылдан шығады. Ертең Қазақстан бар, Азия чемпионаты боласыңдар. Мына суретте ағаларым сияқты үлкен чемпион боласыңдар деп оларға жаңа насихаттаймыз. Олар сүйіп қызығып бізге келіп жатыр қазір. Осы 14 ауылдық округте біраз ауылдық округ жерлерде әлі спорт үйірмелері жоқ. Спорт үйірмелері жоқ ауылдарда кәсіпкерлерді тартып, осындай спорт кешендері аштырып және де дамытсақ деген мақсаттамыз. Ауыл балаларының спортқа деген қызығушылығы жоғары. Алайда облыстағы 96 елді мекенде спорт залы жоқ. Былтыр өңірде ауыл ел бесігі жобасы аясында 7 нысан пайдалануға берілсе, жеке инвесторлардың есебінен 44 спорт залы салынған. Биыл жыл соңына дейін тағы 12 нысан іске қосылады деп жоспарланып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, 24 KZ, Түркістан облысы.